Тілегіміз тәуелсіздік, тілегіміз тұрақтылық. Міне, еш алаңсыз Наурызды тойлатып жатырмыз. Бұны бізде басты байлық деп білеміз. Береке бірліктің, ынтымақтастықтың, молшылықтың мейрамын атап өткен Қостанай ауданының тұрғындары осылай дейді. Наурыз бабаларымыздан мұра болып қалған мейрам. Бұл күні табиғаттың өзі жанданып, тіршілік түлейді. Адамдардың жүректері мейірім мен жылулыққа толады. Бүгін барлық қазақстандықтар ұлтына, дініне қарамастан Наурыз мейрамын тойлап жатыр. Тамыры тереңге бойлаған Наурыз мейрамы еңсесі биік елдіктің, іргесі сөгілмес бірліктің, ырыс пен ынтымақтың мерекесі болып келген. Қазақ елінің тәуелсіздігімізбен бірге қайта жаңғырып, халықаралық мәртебеге ие болған бұл мейрам бүгінде елдің бірлігіне, татулығына, тұрақтылығына қызмет етіп келеді. Жыл өткен сайын Наурыз мейрамы еліміздің мекендеген бүкіл халықтың, ұлт пен ұлыстың сағынып күтетін ортақ мерекесіне айналып, жарасымды сән салтанатымен түрлене түсуде. Армысыздар, құрметті Қостанай облысы, Қостанай ауданының тұрғындары. Бүгін аз Наурыз мерекесі құтты болсын. Баршаңызға да зор денсаулық, отбасыларыңа да құт береке берсін. Бала шағаларымыз өсіп өніп, үлкен азамат болсын. Қуанышта болайық арқашында. Осындай шуақты күндеріміз көп болсын. Құтты болсын Наурыз. Аудан тұрғындары ұлыстың ұлы күнінің жоғары деңгейде аталып өтуіне үлес қосты. Жайнаған ақ дастархан өзінің молшылығымен ерекшеленді. Арнайы орнатылған киіз үйлерде тегін бауырсақтар мен ұлттық тағамдар таратылды. Спорттық ойын түрлерінен жарыстар ұйымдастырылды. Бүгін Қостанай ауданының тұрғындарына спорттық мерекелік іс-шаралар ұйымдастырып жатырмыз. Айта кететін болсақ, өгіз тартыс, арқан тартыс, қол күрес, асық ату, тоғызқұмалақ, қапшықпен жүгіру және де қапшықпен таяқ, қапшықпен бір-бірін ұру, содан кейін дартыстан ұйымдастырып жатырық, содан кейін бізде қол күрестен ересектер арасында және балалар арасында жарыстар өтіп жатыр және тағы да эстафеталық ойындар ұйымдастырып жатырмыз. Күн мен түннің теңелетін шағында жер ана оянып тіршілік жанданатын кезде қазақ халқы ұлыстың ұлы күнін бір ай тойлаған. Сондықтан бұл мейрамның орны бөлек. Күнделікті облыстың әр бұрышында салт-дәстүрді кеңінен насихаттауға, татулықты нығайтуға бағытталған іс-шаралар өтіп жатыр. Құрметті жамағат, бүгінгі Наурыз мейрамы құтты болсын. Ақ көп болсын, ойып жоқ болсын. Елімізге, халқымызға амандық болсын. Балаларымыз, балашақ өсіп өніп, ер жетіп, елдің елусі, халдың қалаусы болсын. Жортқанда жолдар бол, жолдастар қыдыр бол, жол апаты, от апаты, су апаты сақтасын, қан-қан сөзден тіл көзден сақтасын. Жын шайтаны қарғытуда сақтасын, мың бір атты бәледен жүз бір атты қайғы сақтасын. Елімізге байлық берсін, жастарымыз өсіп, айдай ашық, күндей күліндеп, жылдай жарқырап, жоғарда көріп, қой үстіне боздарға жұмыртқалайтын заман болсын. Әуелете орындалған әндер, нақышына келтіріліп билеген бишілердің тартуы мерекенің ажарын ашты. Тағылымы мол бұл мереке жаңару мен жаңғырудың, адам мен табиғаттың арасындағы үндестіктің, келісім мен татулықтың алтын арқауы. Қостанай ауданының тұрғындары қашанда жыл басын ізгі ниетпен, үкілі үмітпен, ақжарма тілекпен қарсы алып келеді. Ақерке Жанмұрат, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.